Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер! Салық және салық салу пәніне қош келдіңіздер! Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз – салықтың экономикалық мәні. Бағалау критериясы бәрімізге белгілі, сондықтан сабағымызды ары қаратай жалғастыратын болса, сабағымыздың жоспары үш сұрақтан тұрады. Салықтардың экономикалық мәні мен табиғаты бірінші сұрақ, екінші – салықтың атқаратын қызметтері, үшінші – салықтың элементтері. Аталған тақырыпқа сәйкесінше сабағымыздың мақсаты – салықтың мәнін аша отырып, оның элементтері мен атқаратын қызметтері туралы білу. Салық дегеніміз не деген сұрақ туындайды? Салық дегеніміз мемлекеттік бюджетке заңды және жеке тұлғалардан белгілі бір мөлшерде түсетін міндетті төлемдер. Салықтар мемлекеттің өмір сүруінің негізі болып саналады. Мемлекетті ұстау үшін халықтың ақшалай немесе натуралдық формада тұрақты түрде төлейтін жарналары қажет болады. Адамзаттың даму тарихында салықтың нысандары мен әдістері мемлекеттің сұранымдары мен қажеттеріне қарай бейімделіп, өзгерістерге ұшырап отырды. Салықтар товар ақша қатынасынан тыс қолданылады. Натуралды салықтардың мөлшері мен түрі нақты жергілікті жағдайларға бағынған. Мысалы, бір адамнан бір құндыз терісі немесе 10 пұт тұз және де тағы басқалар алынған. Товар ақша қатынастарының нығаюы мен натуралды салықтардың рөлі айтарлықтай азайды. Дегенмен, олар соңғы уақытқа дейін пайдаланылды. Егер екі мемлекет бір-бірімен соғыс жүргізсе, жеңген мемлекет, жеңілген мемлекеттің барлық байлығын тонап алады. Болмаса, белгілі бір мөлшерде салық салып отырған. Салықтардың экономикалық мәні неде деген сұраққа жауабын білетін болса, салықтардың экономикалық мәні шаруашылық субъектілерінен азаматтардан ұлттық табыстың бір бөлігін алу жөніндегі өндірістік қатынастардың бір бөлігі болып табылатындығында. Салықтар мемлекеттік бюджеттің негізгі бөлігі. Салықтар товар ақша қатынасының жағдайына әсер ете отырып, олар дамыған жүйеде айтарлықтай өрбиді. Мемлекет құрылымының өзгеруі, өркендеуі әрқашан салық жүйесінің қайта құрылуы мен жаңаруыменен қабаттаса жүреді. Салықтарда мемлекеттің экономикалық мазмұны нақты түрде көрінеді. Ал салықтардың әлеуметтік экономикалық мәні олардың түрлері мен рөлі қоғамның экономикалық құрылысы мен мемлекеттің табиғаты мен және атқаратын қызметтерімен айқындалады. Салықтарды басқа төлемдерден қалай ажыратуға болады деген сұрақ туындайды. Осыған байланысты ажырату белгілерін қарастырайық. Салық белгілі бір объектілерден төленеді. Мысалға, табыстан, мүліктен, жер, көліктен деген сияқты. Салықты төлеудің өзіндік бір мерзімі болады. Яғни салық кезеңі дейміз. Мысалға, 1 күн, 10 күн, 90 деген сияқты. Салық белгілі бір көлемде немесе белгілі мөлшерде алынады. Яғни салық ставкасы дейміз, өзінің белгілі бір проценттері белгіленіп қояды. Салықтардың мазмұнына келетін болсақ, үш тұрғыда қарастыра аламыз. Бірінші, материалдық категория тұрғысынан. Екінші, экономикалық категория.
Үшінші заңды категориясына. Аталған материалдық категория жағынан салықтардың мазмұны бұл белгілі бір ақша сомасы болып табылады. Экономикалық категория ретінде салық мемлекеттің табысы. Заңдық категория жағынан заң жүзінде белгіленген міндеттеме болып табылады. Осы үш тұрғыда біз салықтардың мазмұнын айқындай аламыз. Салықтардың экономикалық белгілері болады. Салық мемлекетке тиесілі қоғамдық жиынтық өнімді бөледі. Салық ақшалай нысанда төленеді. Салық қайтарылмайтын төлем болып табылады. Салық баламасыз сипатта болады. Салықты төлеген кезде меншік нысандар айқындалады. Салық тұрақты экономикалық қатынас туғызады. Осы аталған белгі арқылы салықтың экономикалық белгілерін біле аламыз. Салықтың құқықтық белгілері. Біріншіден, салықты мемлекет немесе уәкілдік берілген мемлекеттік орган белгілейді. Екіншіден, салықты құқықтық нысанда жүзеге асырады. Үшіншіден, салық мемлекеттің бір жақты белгіленімі болып табылады. Төртіншіден, салық мәжбүрлеме сипатта болады. Бесіншіден, салықты белгілеу арқылы салық міндеттемесі туындайды. Алтыншы, салық төлеу арқылы ақшаны алу құқықтық сипатта жүзеге асырылады. Осы алты белгі арқылы біз салықтың құқықтық белгілерін айқындаймыз. Жалпы салық дегеніміз белгілі бір мөлшерде және белгілі мерзімде төленетін міндетті қайтарымсыз төлем. Оның негізгі белгілері нақты қаржылық міндетті туғызады, мәжбүрлеу сипатқа ие болады, міндетті қайтарымсыз болады, құқықтық нысанда жүзеге асырылады. Салықтардың мәнін, экономикалық мәнін білгеннен кейін оның атқаратын қызметтерін де білуіміз керек. Салықтың атқаратын қызметтері дегеніміз, салық қызметі органдарының алдында қойған мақсат міндеттерін шешуге бағытталған бағыттар. Негізгі қызметтері фискалдық немесе қазыналық. Қайта бөлу, бақылау, ынталандырушы, тұрақтандырушы және шектеу қызметтерін атқарады. Салықтың элементтері болады. Салық төлеушілер, салық салу объектісі, салық базасы, салық кезеңі, салық мөлшерлемесі, салықты есептеу тәртібі, салықты төлеу тәртібі, салықтық жеңілдіктер. Осы аталғандар салықтың элементтері болып табылады. Жеке-жеке қарастыратын болсақ, салықты төлеушілер бұл қатысушы субъект. Ал салық салу объектісі ол зат. Ал салық базасы оның құны. Салық кезеңі сөздің өзі айтқандай, уақыт кезеңі немесе мерзімі. Салық мөлшерлемесі ол оның шамасы, проценті, ставкасы. Салықты есептеу тәртібі тиісті тұлға әрекеттерінің жиынтығы. Салықты төлеу тәртібі бұл белгіленген ереже бойынша төлемнің салық төлеушіден мемлекетке көшуі.
салықтық жеңілдіктер заңмен қарастырылатын салық төлеушілердің жекелеген санаттарына берілетін құқығы болып табылады. Қорыта айтатын болсақ, салықтар мемлекет пайда болғаннан бастап қоғамдағы экономикалық қатынастардың қажетті буындарының бірі және кез келген мемлекеттің өмір сүруінің қаржылық негізі болып табылады. Салықтарды және оларды ұйымдастыру, оқып үйрену қажеттілігі де нақты осыған байланысты негізделеді. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.